Assalamu alaikum, kurmetti görürmen. Almaty telearnasının tikelei eferinde jañalıktar. Studiyada men Kayrat Sabitbekoğlu jäne ärtisim Bulbul Kalnur kızı. Qazır köretinderiñiz. Kayrat Satıbaldı'nın isi kalay örbüp jatır. Memleketke tağı kanşa akşa qaytarıldı. Kazinodan şıkpaytın şeneuniktir tekserilip jatır. Olardıñ neşeu memlekettik kızmette jürüp azarttık oyındarga bas tikken. Al-Farabi atındağı Kazak Ulttık Üniversitesi'nin nömeri 5-ci jataqanası Jurnalistika Fakültetinin studentlerine qaytarıldı. Kayrat Satıbaldıoğlu'nun şeteldegi bağalı kağazları, asıl tastar men zergerlik buyumdara elge qaytarıldı. Sıbaylas jemqorlıqqa qarşı İs-Qimıl Agenttigi Nazarbayevtin nemere inisine jäne basqa da tulğalarga qatıstı kılmıstık jolmen alınğan aqşa men özge de mülkti zañdaştıru faktileri boyunşa sotqa deyinge tergep tekseruvdi jalğastırıp jatır. Şedel izdestiru neticesinde alış şetelderde figuranttarga tiyisili kona 230 milyon akış dolarından asatın memleket kirisine aynaldırılgan ekskluzivti asıl tastar men zergerlik buyumdar anıktalıp elge qaytarıldı. Sonmen qatar Kayrat Satıbaldıoğlu'nun şeteldik bağalı kağazlarga 300 milyon akış dolarını salu faktisi anıktaldı. Kursetilgen soma jakın arada Kazakstan büdjetine tüsöt. Kazinoğa akşa tıgıp 507 milyon tenge ұтылған шенеуніктер тексеріліп жатыр. Мемлекеттік қызмет істері агенттігі олардың бұл әрекеті расталса, қатаң жаза қолданылатынын мәлімді. Айта кетейін, 19 қазанда Алматы облысындағы казинода мемлекеттік қызметкерлердің 507 миллион тенге ұтылғаны туралы ақпарат тараған еді. Облыс прокуратурасының мәліметінше, түрлі өңірлерден 305 шенеунік мемлекеттік қызметте жүргенде ойынханаларға барып ақша тіккен. Тергеу жұмыстары қазіргі қызметкерлерге ғана емес, бұрын жұмыс істеп кеткен мамандарға да қатысты жүргізіліп жатыр. Алматыда Орталық Азия елдерінің өнер ордалары бас қосты. Театрдың көркемдік көкжиегін кеңейтуді мақсат еткен фестиваль жалпы 7 күнге созылады. Күні кеше Мәдени Астанаға табан тіреген өнер иелерімен әріптесім Мадина Оқас тілдесіп келді. Халықаралық театр фестивалі биыл 8-ші рет өткізілмек. Ұйымдастырушы қазақ өнерінің қарордасы Әуезов театры. Шығармашылық идея алмасып, ізденісті қолдауды ниет еткен іс-шараға Қазақстаннан бөлек Татарстан мен Өзбекстанның, Қырғызстан, Әзірбайжан мен Тәжікстанның театрлары қатысып өнер көрсетеді. 60-ға жуық қойылымның ішінен осы 11 спектакльді іріктеп алды. Содан кейін біз енді фестиваль болғаннан кейін, жарыс болғаннан кейін, бәйге болғаннан кейін әділ болсын деп өздеріңіз жаңа ғана көрдіңіздер. Жан-жақтан сарапшылар шақырдық. Фестиваль өтетін 7 күнде әр театрдың ең үздік деген қойылымы көрерменге ұсынылады. Әр байқау аясында бағын сынайды. Қойылымдарды тиісінше бағалап, үздігін анықтау үшін әлемнің 10 елінен сарапшы мамандар мен продюсерлер шақырылған. Пьеса может быть воспроизведена. Пьеса көрерменге жол тартқанда ең басты мән беретініміз сөз. Өйткені театр дегеніміз актерлік шеберлік қана емес, сөзбен әсер ету. Біз тиісінше әр қойылымға жан-жақты баға беруге міндеттіміз. Фестивальден үлкен үмітіміз бар. Мен осы Алматыда жасап жатқан өте қызығып та, қызғанып та тұрмын. Қандай мереке, халыққа мереке сыйлап жатыр. Қай жақтан, жан-жақтан өнер ордалары келіп жатыр. Әр мемлекеттен келіп жатыр. Бір-бірінің өнер алмасуы, тәжірибе алмасуы, әртүрлі қазіргі театрдың бақыты қалай жүріп жатыр. Осы туралда жан-жақтан үлкен-үлкен сыншылар келіп жатыр. Мәдени аптада спектакльдерден бөлек Қазақстан сценографтарының көрмесі ұйымдастырылады. Жалпы сценография дегеніміздің өзі актерлік, режиссерлік қойылымның ажырамас бөлігі десек, фестивальде театр декорациясы да назарға ілінбек. Бұл өз кезегінде отандық мамандардың шығармашылығын насихаттауға да сеп болады. Мадина Алқас Ханиқалуов, Алматы телеарнасы. Әл-Фараби атындағы Қазақ Ұлттық Университетінің нөмірі 5-ші жатақханасы Журналистика факультетінің студенттеріне қайтарылды. Осылайша болашақ журналистер тарихи ордаға қайта оралды. Күрделі жөндеуден қайта пайдалануға берілген ғимаратқа 250-ге жуық білімгер жайғасты. Жатақхананың салтанатты ашылуына университет басшылығы мен аталған білім ошағынан түлеп ұшқан қазақ журналистикасының қаймақтары қатысты. Студенттер үйінде әр бөлмеге жеке жуыну бөлмесі орналастырылып, барлық жағдай жасалған. Мне бүгін журналистика факультеті үшін өте тарихи сәт. Мне Құдай бұйыртып, өзіміздің тарихи жатақханамыз, 5-ші жатақхана журналистика факультетінің студенттеріне енді өте күрделі жұмыстардан жүргізіліп өтіліп, өзімізге қайтып жатыр. Мне бүгін ашылу салтанаты өтіп жатыр. Енді жатақхананың жағдайы өте керемет деп айта аламын. Әзірге осы, аман сау болыңыздар.